Еліміздегі бірқатар мұсылман бауырлар 5% бірі қажылығын өте алмай отыр. Себебі ғұмыраға ниеттенгендер виза рәсімдей алмауда. Меккеде ауқымды құрылыс жұмыстары басталған екен. Сондықтан Сауд Арабиясының билігі биыл барлық дүние жүзі бойынша қажылыққа баратындарға берілетін квотаны 20%-ға қысқартыпты. Айта өтейік, елімізден биыл 300-ге тарта азамат кіші қажылыққа баруы тиіс болған. Солардың тек тең жартысынан астамы ғана парыздарын өтеп қайтқан. Қалғандары құжат машақатынан қажылыққа бара алмауда. Мекке қаласындағы қажылық департаментінің өзінде сол күн сайын аз ғана квоталардан әр мемлекеттің фирмаларына шектеу қойып, жылдағыдай емес, биыл қатты шектеу қойып, бөліп қана беріп отыр. Сондықтан биылдың өзінде көп фирмалардың қажылыққа баратын, осы оразада этикапқа баратын қажыларымызға омыраға визаны шектеп қойды. Сол негізгі себебі харамның айналасындағы, мешіттің айналасындағы үлкен құрылыс жобасы. Сондай ақ діни басқарма өкілдері Сауд Арабиясына баратын азаматтарға тағы бір ескерту жасап отыр. Мамандар осы елдегі коронавирустың өршіп кетуіне байланысты қант диабетімен ауыратындар мен қарт кісілерге қажылыққа барудан бас тартуды ұсынуда.